Шымкент халқының 20% медициналық сақтандырылмаған, сәйкесінше олар тегін медкөмекке жүгіне алмайды. Бұл туралы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының басшысы Сәбит Ахметов Шымкент қаласына сапары барысында мәлімдеді. Шаһардың дәрігерлерімен кездескен ол саладағы өзекті мәселелерді талқыға салды. Жиында қор басшысына қойылған сауал көп. Солардың дені тарифтің төмендігі жайлы болды. Төмен бағаның әсерінен медициналық мекемелердің шығыны жабылмайды. Ал ақалатылардың жалақысының өзі шығынның 80% құрайды екен. Қаражат жетіспеушілігінен кредиторлық қарыз да көбейеді. Ең басты проблемасы оларда қазақстанда тарифтің төмендігі. Тарифтің төмендігі соның жанында олардың ұсынысы тарифті көтеру. Ол қазір бізде қарастырылып жатыр. Біз енді екінші мәселе ол кредиторлық задолженность. Әсіресе ол мынау мемлекеттік медициналық ұйымдарға қатысты. Оның себебі мынау айлықтардың көбеюіне байланысты. Бүкіл шығындардың ішінде 80% ол айлыққа кетеді. Сондықтан 20% ар жағы басқа шығындарға ақшалар жетіспей, кредитор задолженность көбейіп отыр. Қаладағы ауруханалар мен емханаларды аралаған қор басшысы көргеніне көңілі толғанын айтады. Алайда сақтандырылмаған азаматтардың санының көптігіне таңғалды. Себебі республика бойынша бұл көрсеткіш 17.2% құрайды екен. Ақылы медкөмекке жүгініп, қалтадан қағылмай сақтандырылғанның маңызына тоқталды. Сақтандыру жағынан енді 20% екен. 20% халқымыз Шымкент қаласының халқы сақтандырылмаған. Өз ақша төлемеген. Біз енді мына жерде поликлиникада болдық. Жақсы өзі бір тәжірибе бар екен. Кірген кезде егер жанда сақталынмаған болса, олар қызмет көрсетілмейді осы мысал арқылы. Сондықтан сол жерде түсіндіру жұмыстарын жүргізген қыздар отырады екен, кіре берсе. Қалай оны жанда статусын алуға, сақтандыруға? Ол жерде Каспийде өзі приложениесі бар, Каспий арқылы ең оңай жолы. Республика бойынша бізде 17.2% сақтандырылмаған. Шымкент қаласының 20%. Ол енді жоғары болып тұр. Мәмс жүйесіне азаматтардың көңілі толмайтынын да жасырмады қор басшысы. Алайда сапаны жақсарту бойынша жұмыстар қолға алынбақ екен. Сондай-ақ денсаулық саласын бірқатар оңды өзгерістер күтіп тұрғанын да тілге тиек етті. 2019 жылы салаға 1 триллион теңге бөлінсе, қазіргі таңда қаражаттың көлемі 2,5 есеге өсіпті. Ернұр Бөбеев, Нұркен Жалбиев, Ербол Махашев, жаңалықтар.